Жас ақындар тәуелсіздікті жырға қосты. Азат тіршілігіміздің 25 жылдығына орай поэзия 2016 атты жас ақындар мүшәйрасы болып өтті. Облысымыздағы жоғары оқу орындары мен орта кәсіптік колледждердің 18 студенті жыр додасында жүрек жарды туындыларын паш етті. Облыс халқы тәуелсіздік мерекесін ерекше көңіл күймен бастады. Азат елдің озат ақындары тәуелсіздік белестері туралы жырлап, озық ойларын өлеңмен өрді. Жыр додасының екінші кезеңінде жастар өз шығармашылығынан тамаша туындыларын ұсынды. Жас ақындарымызға сырлыдан нұрлы терең тебіреністің тұңғиығынан жыр маржандың тізе білетіндігін үйретеді. Жалпы бұның мақсаты жоғары оқу орындары мен арнаулы оқу орындары арасындағы жас ақындарымызды дүйім жұртқа паш ету. Жалпы тәрбиелік мәні жас ақындарымызды поэзияға бір қадам жақындату. Темірленген томадан тоз болатын, еркін далды болқынып қозғалатын, ақырса да абай аспан жыртып томағанды сыпырды өз қанатын, қас бұлттар төбеңе төңкірілген, сәлем айтпай қойғанды ертеңіңнен, өлең етіп құранәл өткеніңді өкініштің өзегін өртедім мен. Қиыннан қиыстыра сөз саптаған Нұркен Нұрғазы жоғары оқу орнының екінші курс студенті. Қаршадайынан қара сөзден өлең өрген өрен емендікті өзінше жырға қосты. Оның айтуынша, кез келген тақырыпта қалам қозғап, тілге еркіндік болған бұл заман тәуелсіздіктің жемісі. Поэзия дегеніміз үлкен бір рухани серпіліс деп білем. Егер қазақ өлкесі өзіміздің оңтүстік қана емес, түгелде қазақ өлкесі поэзияға бет бұратын болса, онда қазақ алға жылжиды деп ойлаймын. Өлең өлкесіне 11 жасынан бастап аяқ бастым. Көптеген аудандық, облыстық мүшәйраларға, байқауларға қатысып, жүлде алып жүргенімізбен мұндай ауқымды түрдегі өтіп жатқан мүшәйраға алғаш рет қатысуым. Жастар бейбітшілік пен тыныштықты тақырып тұздық етті. Мамыражай тіршілік пен саяси тұрақтылықты жырлаған ақындар мүшәйрасы биыл алғашқы рет ұйымдастырылып отыр. Игі шара алдағы уақытта да жалғасын табады. Дидар Өмірзақова, Әли Мәлік, Шандос Орынбаев, оңтүстік ақпарат.